Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Фристер. Бүгінгі видеода біздер маған ана Херо деп танитын шығарсыздар. Сол маған тағы да бір аккаунт берді. Бүгінгі видеода қандай видео деп ойлап отырсаңыздар, біздер осы аккаунтқа қазір обзор жасайтын боламыз. Так, видео шықпағанына көп болды, сондықтан кешіріңіздер. Ал ендеше видеоға кеттік. Ал енді персонаж өте көп емес. Мінекей Джозеф, Лаура, Рафаэль, Моко, Хаято, Тимур, Мигель, Лиза, Келли, Оливия, Эндре, Ева, Адам. Хаятоның зат бір затын көрсеңіздер таңғаласыздар. Опа, набор бар. Хаятоның наборы бар екен достар, иә? Так, біздер қазір кеттік склад. Сондай персонаждар. Көп заттар жоқ, ойлап қалмаңыздар, көп зат бар, бірдеңе, бірдеңе. А неге? Мына ойнап жүрген шығар. Так, осындай бар. Гигант наборы бар. Мінекей осындайлар. Набор жоқ. Хаятоның мынаның өкінішке орай шашы жоқ, шашы болса өте керемет болар еді. Так, осындай аккаунт берді маған Hero KZ. Так, бұты қайда? Бұт. Не бұты? Мынаның бұты ма? Тек бұтын алып үлгердік онда. Мен бұтын алдым. Мен алдым мен. Опа, мына бар. Бұл наборлар жаңа өскенде қайтадан ұстата ма? Мынандай. Қызға скиндер өте көп. Ебать, аяқ киім арқылы. Так, бізде расход мінекей, мінекей. Функция көрген өз аккаунтымызда үшеу ақ. Так, одежда, енді кетіп персонаж. Әдемі киіндіріп қояйық та одан да. Құрылыс қылдық деп. Так, алмаймын. Енді салайық. Ал енді персонажға кірейік. Қыз персонаж. Лаура жақсы екен. Айбай, көріп қойдыңыздар, иә, көріп қойдыңыздар. Так, мінекей. Осындай аккаунт. Мына не? Скейтер менде өз аккаунтым набормен бір бар. Скейтердікі. Айбай, маска дейді ғой, маска. Өте керемет маскалар бар осы. Ой-ой, да қараңыздар. Ой-ой, қараңыздар. Так, біздер қазір набор киіп жіберейікші. Бұттары мінекей. Мына наборды біліп тұрсыздар, оған көрсетпей қояйын. Осы наборды көрсетпей қояйын. Так, мынау бар екен, набормен, набормен. Ебать, набор. Үсті жоқ, ой-ой. Мынаны көрмеген жоқпын мен. Ну ладно, көрсете салайыншы. Міне, осындай набор. Мен қызға да келді ма не? Сіз енді бүйтіп ойламаңыз. Енді біліп жатсың ба, осыны білсең. Әдемірек киіндіріп кетейік та. Мына жарасына әйгеріммен өтірік киіндіріп кеттік. Мына аяқ киімін жасауды езейік. Осындай. Так, питомец. Питомец тек қана пантера екен бұда. Скин питомец. Менде мынаның түгелі бар. Мынаның түгелі бар. Бірақ мынау жақсы. Міне взрослый ғой. Взрослый емес, коллекция кеттік. Қазір оружиесі көрсеңіздер таң қаласыз ғой. Мінекей. Осындай екен. Достар, бұл бала енді бас теппей қалған. Қазір оны негізі анда көрсетемін. Ойбай, көрмей қойыңыздар. Ё-моё. Ебой, 90, 94, кровавый дьявол. Жаңа ашқан. Осындай міне түсті, біраз өйтіп. Опа, қазір гранатасы өте қатты қымбат. Гранатаны қараңыз. Мынау ұқсап тұр. Мынаны да алады. Сумкалар мынандай. Мынау қатты мықты емес сумкасы. Так, мінекей мана бас теппей қалған заты. Мына жақта пропуск алған да. Самурайдың пропуск алған ба? Күтіңіздер, күтіңіздер. А пропуск алған да. Оның ұл түрі бар ма? Әлі қазір күтіңіздер, 220 миллион өтпейді. Тек ұлдікін ұтты, ұлдік қыздікін алған, ұлдікін алмаған деген самурай. Бір пропуск бар. Тек қыздың пропускын алған. Ей, мынау неге келіп қойдық? Ах, аям. Манадан бері мынандай сөйтіп тұр маған. Шляпка, шляпка, шляпка. Ал енді сіздермен бірге мен болған Фристер. Пока-пока.